Петропавлда республика күніне орай полицейлердің қатысуымен концерттік шара ұйымдастырылды. Еліміздің ашық аспан астында дамып, гүлденуіне тәртіп сақшыларының қосып жатқан үлесі зор. Облыстық полиция департаментінің бастығы Айдын Қабдулдинов тәртіп сақшыларының қоғам тыныштығын қамтамасыз етудегі зор еңбегін атап өтті. Еліміздің басты жетістігі еліміздегі тұрақтылық пен халықтың қауіпсіздігін атап өтпеуге болмайды. Бұл ретте халықтың қауіпсіздігін, тыныштығын қамтамасыз ете отыра, қылмысқа тосқауыл қоя білетін құқық қорғау органдарының рөлі маңызды. Құқықтың тәртіпті сақтауға елеулі үлес қосып, күн сайын адал қызмет етіп жүрген сіздердің қажырлы еңбегіңіз. Салтанатты шарада облыс әкімі аппаратының басшысы Руслан Әлішев те бой көрсетті. Руслан Қанатханұлы жиналғандарды мерекемен құттықтап, республика күні еліміз үшін ұлы мереке екендігін атап өтті. Мерекемізді дәріптеп, тәуелсіздігімізді баш етуде республика күнінің тарихи маңызы зор. Республика күнінің елдік пен егемендікті, мемлекет тұтастығы мен патриотизмді дәріптейтін ұлы мереке. Ұлттық мерекеміздің мән-мағынасын жас ұрпаққа түсіндіру, патриотизмді күшейтіп, ел бірлігін сақтау әрбір Қазақстан азаматына артылған қасиетті борыш. Салтанатты шарада 50-ге жуық маман мен ардагер және көзге түскен шенділердің ата-аналары марапатталды. Солардың бірі Гүлмира Сағитова. Нәзік жандының шені мерзімінен бұрын жоғарылады. Нақтырақ айтсақ, мерекеге орай жерлесіміз подполковник атанды. Кішкентай кезімнен полиция қызметкері болды армандадым. Полициялардың көбі сияқты форма киіп киімін келді. Жас өспірім кезінде «Следствие вели с Леонидом Каневским» бағдарламасын өте көп қарап, осы полиция саласында тергеуші болғым келді. Сондықтан да осы саланы таңдап, қазіргі кезде осындай жетістіктерге жетіп отырмын. Сандарды сөйлетсек, өңірде 3000-ға жуық полиция қызметкері бар. Оның 700-ден астамы Петропавл қаласында жұмыс істейді. Нұрасыл Ержанұлы, Матвей Колесников, МТРК.